армысың арқаның ағадал жұрты, таңдарыңыз жарық, ұйқыларыңыз қанық болсын дейміз. Сіздер үшін салиқалы ойымды сақтап, сүбелі сөзімді саптап, теледидардан дидарымды көрсетіп отырған жайым бар. Алдағы маңызды минуттарыңыз да назарларыңыз сәтті күнде болсын дейміз. Таңғы шай мен кофе мен ұйқыларыңыз ашылса, танымды бағдарламамен көңілдеріңіз ашылсын дейміз. Себебі пайымды да пайдалы, көңілді де жайдары, жанға жағымды ақпараттар біздің студия шеңберінде айтылмақ. Бүгін әдеттегідей таңның басын осы таңғы жаттығу топтамасымен бастаймыз. Олай болса кеттік, бойымызды шынықтырып алайық. Қайырлы күн, құрметті қарағандылықтар! Бүгін біз кезекті таңғы жаттығуымызды сіздермен бірге жасаймыз. Бүгінгі жаттығулардың барлығы біздің іш, яғни пресс мышцаларына, яғни бұлшық еттеріне арналады. Бірге бізбен бірге болыңыздар, бізбен бірге жасаңыздар. Яғни үй жағдайында жасауға болады бұл жаттығулардың барлығын. Мынандай положениеге, осы позицияға тұрамыз. Аяқты табанға қоямыз. Толығымен арқаны жату арқылы қолды, яғни мынау шекенің тұсына қоямыз. Толығымен жатамыз. Осыны көтерілген кезде толығымен, яғни көтерілдің қажеті жоқ. Себебі ол кезде көтерілген кезде бізде іштің мышцалары жұмыс жасамайды. Сол себепті көтерілген кезде мына точка мен мына точканы екеуін бірге қосып отырсамыз. Кеттік. Демаламыз. Дем шығарамыз. Демаламыз, дем шығарамыз. Осы қалыпта іштің бұлшық еттерін сезуге тырысамыз. Яғни 15-20 рет жасақ болады. Келесі жаттығымыз, яғни бізде велосипед деп аталады, әркім әртүрлі атайды. Яғни бұл да іштің бұлшық еттеріне арналған. Яғни бұл жерде де позиция сол қалыпты қалады. Арқаны сәл көтереміз жауырынды. Сол дізені оң жақ шынтаққа тигізуге тырысамыз. Келесінде оң дізені сол жақ шынтаққа тигізуге тырысамыз. Кеттік. Яғни демалысты реттейміз. Яғни осылай әрбір аяққа 10-10 жасасақ болады. Келесі жаттығымыз, кез келген затты алсақ, қойып қойылсақ болады. Яғни кез келген бөтелке болсын, сумка болсын, үй жағдайында жасасақ болады бұл жаттығыда. Яғни позициямыз өзгертеміз, жамбасқа отырамыз, қолды қойып көмектессек болады. Аяқты бірге қосып, осы заттың айналасына аяғымызды айналдырсақ болады. Яғни осы жерде әрбір жаққа 15-15-тен жасау арқылы жалпы 30 рет жасасақ болады. Яғни демалысты реттейміз, демалуды осылай жұмыс жасаймыз. Іштің бұлшық еттерін өте жақсы сезіледі. Оже сәлде болса жасағаннан мен жалпы іш бұлшық еттерін сездім. Бүгінгі жаттығымыз осымен аяқталды. Енді бізбен бірге, әрдайым бізбен бірге болыңыздар. Бізбен бірге шығыңыздар, денсаулықтарыңыз мықты болсын, сәтті күн болсын. Құрметті көрермен, сіздер білесіздер, әрбір жердің өзіндік бір қағидасы, ережесі болады. Бәлкім, мысалы, біздің студияда да өзіндік бір ереже бар. Бізде ешқашан ұйықтап қалдым деп айтуға болмайды. Сіздер үшін себебі таңғы ұйқымызды бөліп, таңертең таң атысымен тұрып, бестің кезінде осы жерге жүгіріп келіп, таңғы алтыда өздеріңізбен дидарласып отырғанымызға қуана-қуана кәдімгідей бір-бірімізге айтып отырамыз. Ой, жақсы болды, жақсы болды деген сияқты. Бірақ десе де біздің студияда жаңағыдай ұйықтап қалдым деп айтуға болмайды деген секілді басқа бір жерлерде де сондай айтуға болмайтын сөздер бар. Біздікі жарайды әйтеуір. Ананы мынаны кешіріп, бармақ басты, көз қыстығып істеуге болады, бірақ десе де сонда бір мемлекеттік жерлерде айтылуға болмайтын сөздер бар. Мәселен, әуежайда айтылуға болмайтын бірнеше сөздер қатар бар екен. Мен оны осы жақында ғана білдім. Мен ойлайтынмын, бізде сөз еркіндігі бар деп сөйтсем, десе де біздің тілімізді, мына ойымызды байлайтын бір әуежай бар екен. Ол жерде қандай сөздерді айтуға болмайды? Жалпы не істеуге болмайды ол жерде? Соны бірге тамашалайықшы. Олай болса, назарларыңыз сюжетте болсын. Әуе
әуежайда кейбір сөздермен тіркестерді айтуға болмайды, өйткен олар қауіпсіздік қызметтерінің назарын аударып, жағымсыз салдарға әкелуі мүмкін. Олар жарылысқа, қару-жараққа, терроризмге қатысты сөздер, және де қауіп төндіретін әзілдермен қалжыңдар. Нақтырақ айта кететін болсақ, бомба, жарылғыш заттар, қару, пышақ, бомбалаушы, террорист, шабуыл мен ұшақты басып аламын. Бізді ұшақта тұтқындады сөздерін айту қауіпті, тіпті әзіл ретінде де қолдануға болмайды. Әуежайда немесе ұшақта қауіпсіздікке қатысты әзілдер айтуға болмайды, өйткен олар байсалды қабылданып, тексерулерге себеп болуы мүмкін. Және де әуежайда немесе ұшақта қауіпсіздік қызметкерлеріне дөрекілік көрсету немесе тіл тигізу жағдайды нашарлатуы мүмкін. Әуежайда және ұшақта әрқашан әдепті және байсалды болу керек. Қауіпсіздік шараларын құрметтеу және жоғарыда аталған сөздер мен тіркестерден аулақ болу маңызды. Әуежайдағы кез келген әрекет немесе сөздің байсалды қабылданатынын есте ұстау қажет. Құрметті көрермен, араларыңызда өзіндік бір дәрумендер қатарын қабылдап жүрген жандар бар шығар. Мәселен, мен өзім ешқашан дәрумендерді кәдімгідей жүйелі түрде, мынау таңертең, мынау түсте, мынау кешке ішетін дәрі-дәрмек деп қабылдап көрмеппін. Ешқашан. Бірақ бастау керек болып жүр. Себебі менде мынау кішкене шашым түсіп, көңіл-күйім болмай, мынау қалай айтсам екен, бір стресске, депрессияға жақындау болып бара жатырмын. Соны жеңу үшін түрлі дәрумендер қатарын қабылдау керек екен. Соның бірі, құрметті көрермен, дәрумен екен. Сересіздер ма? Дәрумені ол шын мәнде витамин емес, мынау прогормон, ол қандағы кальцийдің деңгейін реттеп отырады екен. Егер кальцийдің мөлшері тым аз болса, ол сүйектің қирауына және одан кальцийдің шайылуына ықпал етеді екен. Егер дәрумені кальцийдің жеткілікті екенін анықтаса, кальцийді мынау остеобластар дейді, сүйек жасушалары басып алатын көрінеді. Жалпы дәрумені жалғыз мынау кальцийға ғана емес, сонымен қатар мынау денеміздегі мынау қалай айтсам екен, бақыт гормонына жауап беретін гормондарға да керек екен. Дәрумені жеткілікті денемізге таралмаса, жеткілікті болмаса, адамның күні сондай бір сүрең болып өтеді екен, ұйқыбас болады екен, тамаққа тәбеті болмайтын көрінеді. Жалпы дәрумені жетпесе, өмірімізде жетіспейтін көрінеді. Сол себепті құрметті көрермен, жалпы осы дәруменнің пайдасы қандай, қалай қабылдаған жөн, қандай өнімдерден алған дұрыс, олай болса оны келесі сюжеттен бақылайық. D-витамин күн сәулесінің әсерінен теріде синтезделеді. Бұл процесс ағзаның денсаулығы үшін маңызды, себебі D-витамині сүйектердің мықтылығын қамтамасыз етуге және иммундық жүйені нығайтуға көмектеседі. D-витамині кальцийдің сіңуін жақсартады, бұл сүйектер мен тістердің мықты болуына көмектеседі және иммундық жүйені нығайтады. Түрлері ауруларға қарсы тұру қабілетін арттырады. D-витамінінің жетіспеушілігі депрессия мен көңіл-күйдің төмендеуіне әкелуі мүмкін. Ол жалпы психикалық денсаулықты қолдайды. Күн сәулесі теріге түскен кезде ол 7 дигидрохолестеринді D-витаминіне айналдырады. Күннің ортасында сағат 10:00-ден 15:00-ге дейін күн сәулесі ең күшті. Сондықтан бұл уақытта D-витаминінің синтезі тиімді болады. Терінің үлкен бөліктерін ашық қалдыру арқылы, мысалы, қолдар мен аяқтарды. Сол арқылы сіз синтез процесін күшейтесіз. Қара торы адамдарда меланин мөлшері көп болғандықтан ол D-витамин синтездеу үшін ұзақ уақыт қажет етеді. Қыста және суық климатта күн сәулесі аз болғандықтан D-витаминінің жетіспеушілігі пайда болуы мүмкін, және де SPF кремдерін қолдану күн сәулесін блоктайды. Бұл D-витаминнің синтезін төмендетеді. D-витамині алудың жолдары. Күнделікті 10-30 минут күннің сәулесінде жүру. D-витамині бар тағамдар, мысалы майлы балықтар, жұмыртқа, бауыр, фортификацияланған сүт өнімдерін тұтыну және D-витамині жетіспеушілігі байқалса, дәрігердің нұсқаулығымен арнайы қоспалар қолдануға болады. D-витаминін күннен алу табиғи және тиімді әдіс, бірақ оның жетіспеушілігін болдырмау үшін күн сәулесінен басқа да көздерді қолдану маңызды. Жыл өткен сайын жалпы саяхаттаудың түр-түрі шығып жатыр. Соның бірі экотуризм көрінеді. Жалпы экотуризм дегенде сіздер қалай түсінесіздер? Менің түсінігімде экотуризм деген ол, білмеймін, бір ауаны ластамай саяхаттау сияқты. Білмеймін енді қаншалықты менің ойым дұрыс-бұрыс, бәлкім экотуризмнің өзіндік бір салалары бар шығар. Оны түсіндіріп айтып беретін бізде әрине жақсы тілшілеріміз бар. Бізден гөрі негізі тілшілеріміз жақсы біледі. Ізденістері, сондай бір жүрмейтін жерлері жоқ. Олай болса, құрметті көрермен, назарларыңызға осы тілшілеріміз дайындаған экотуризм саласын ұсынамыз. Жалпы ол дегеніміз не, неге жауап береді, бірге тамашалайық.
Экотуризм – табиғатқа зиян келтірмей, оның байлығын сақтауды көздейтін және жергілікті мәдениетті құрметтеуге негізделген саяхат түрі. Экотуризм – табиғи және мәдени мұраны қорғауға, сондай-ақ жергілікті тұрғындардың әлеуметтік-экономикалық жағдайын жақсартуға бағытталған. Экотуризмнің негізгі мақсаттары – қоршаған ортаны қорғау, табиғатты зерттеу және оны сақтау арқылы туристердің білімін арттыру болып табылады. Экологиялық туризмнің тарихы мен дамуы. Экотуризмнің бастауы 1980 жылдарға жатады. Бұл термин алғаш рет табиғатты қорғау саласында қолданылған және табиғатқа зиян келтірмей, оны қорғауға бағытталған саяхат түрін сипаттау үшін пайдаланылған. 1990 жылдардан бастап экотуризм бүкіл әлемде танымал бола бастады. Оның негізгі принциптері экологиялық жауапкершілік, табиғатты және мәдени мұраны қорғау, сондай-ақ жергілікті халықтың экономикалық жағдайын жақсарту болды. Экотуризмнің негізгі принциптері: табиғатты сақтау, табиғи экожүйелердің бұзылуын болдырмау және олардың сақталуын қамтамасыз ету, жергілікті тұрғындарды қолдау, жергілікті халықтың әл-ауқатын арттыру және олардың мәдениетін құрметтеу, экологиялық білім беру, туристердің экологиялық білімін арттырып, табиғатты қорғау туралы түсінігін кеңейту, жауапты саяхат, табиғатқа зиян келтірмей, экологиялық тұрғыдан жауапты саяхаттау, табиғи ресурстарды ұтымды пайдалану, табиғи ресурстарды үнемді пайдалану және олардың қалпына келуін қамтамасыз ету. Экотуризм түрлері: табиғат туризмі, ұлттық парктерге саяхат. Бұл туризм түрі ұлттық парктер мен қорықтарға баруды қамтиды. Туристер табиғи көрікті жерлерді тамашалап, табиғаттың сұлулығын көруге мүмкіндік алады. Жабайы табиғатқа саяхат. Туристер жабайы табиғаттың тұмса жерлеріне саяхаттап, жануарлар мен өсімдіктер әлемін зерттейді. Ауыл туризмі: ауылдық жерлерге бару. Туристердің ауылдық аймақтарда тұрып, жергілікті тұрғындардың тұрмыс-тіршілігімен танысады. Агроэкотуризм: туристер фермада немесе ауыл шаруашылықта жұмыс істеп, экологиялық таза өнімдерді өндіруге қатысады. Экологиялық білім беру туризмі: ғылыми экспедициялар. Туристер ғылыми топтармен бірге табиғат зерттеулеріне қатысады. Бұл турлар экологиялық білім беру және табиғат туралы түсінік арттыру мақсатында ұйымдастырылады. Семинарлар мен тренингтер: туристер табиғатты қорғау, экология және тұрақты даму бойынша семинарлар мен тренингтерге қатысады. Экомәдени туризм: жергілікті мәдениетпен танысу. Туристер жергілікті халықтың мәдениетімен, дәстүрлерімен және өмір салтымен танысады. Бұл туризм түрі мәдени шараларға, қолөнер көрмелеріне және жергілікті фестивальдарға қатысуды қамтиды. Экотуризмнің болашағы жарқын, себебі экологиялық жауапкершілік және табиғатты қорғау мәселелері бүкіл әлемде маңызды болып табылады. Келешекте экотуризм келесі бағыттарда дамуы мүмкін. Технологиялар мен инновациялар: экотуризмнің жаңартылатын энергия көздерін пайдалану, экологиялық таза көліктердің түрлерін енгізу және инновациялық шешімдер арқылы тұрақты туризмді дамыту, жергілікті қауымдастықтарды қолдау, экотуризм арқылы жергілікті тұрғындардың қатысуын арттырып, олардың экономикалық және әлеуметтік жағдайын жақсарту, экологиялық білім беруді арттыру, экотуризм бағдарламалары арқылы экологиялық білім беруді күшейту және туристердің табиғатты қорғау туралы түсінігін кеңейту, қоршаған ортаға әсерді азайту. Экотуризмде қоршаған ортаға зиянды әсерлерді азайту үшін қатаң стандарттарды енгізу және оларды сақтау. Экотуризм табиғатпен үйлесімді өмір сүрудің және оны қорғаудың маңызды бір жолы болып табылады. Туристер табиғатты қорғау және жергілікті мәдениетті құрметтеу арқылы қоршаған ортаны сақтауға үлес қоса алады. Экотуризм бұл болашақ ұрпақтар үшін табиғи байлықтарды сақтауға және жергілікті қауымдастықтарды қолдауға бағытталған маңызды қадам. Ол туризм саласындағы экологиялық жауапкершілік пен тұрақтықты дамуды қамтамасыз етеді. Шіркін, күн ысыды, жаз келді. Енді баяғыдай суық жоқ, жаңбыр жоқ. Демек, бұл дегеніміз не? Дұрыс, шомылу маусымы басталды. Я, құрметті көрермен, араларыңызда ендігі көлге, өзенге, жалпы жай ғана суға шомылып үлгергендеріңіз бар шығар, себебі мен әлі бармадым. Енді барам деп отырмын. Бірақ сіздерге мен айтайын, менде бір мәселе бар. Суда жүзу ережесін және қауіпсіздігін білмеймін. Жалпы суда қалай жүзген жөн, оның өзіндік бір қауіпсіздік. Мәселен, маған әке-шешем үйреткен, әлі де айтып келеді. Міндетті түрде суға түскенде мынау шықырымызға немесе жейдемізге, жағамызға бір жерге ине қыстырып алу керек. Неге? Себебі аяқ тартылғанда инені тығып алсаң, сіңір бірден жазылады деп айтады. Енді бұл өзіндік бір халық арасында
там кеткен, таралып кеткен, сонда бір суда жүзудің қауіпсіздік бір ережелері. Бірақ десе де оның басқа да бір қырлары бар ғой, тұстары бар. Біз білмейтін, кәсіби мамандар айтып жатады, бірақ кейбіреулері естімеген жақтары бар шығар. Мәселен, мен суда жүзу қауіпсіздігін аса қатты елестете қоймаймын. Суда жүзу қауіпсіздігі мен үшін мына тілерсектен келетін суда тұрсақ болды. Сол мен үшін қауіпсіз. Я олай болса, құрметті көрермен, араларыңызда шынымен де сүңгігенде жақсы көретін жандар болса, назарларыңызға осы суда жүзу қауіпсіздігін ұсынамыз, бірге тамашалайық. Су адам үшін қауіпті апат, тіпті тыныш ағып жатқан тынық судың өзі қауіпсіз сияқты көрінгенімен, оның да өзіндік қауіптілігі бар. Әдетте жүзе алмайтын балалар белден жоғары келетін, судың терең жеріне бара бермейді. Сондықтан суда жүзе алмайтын балалар емес, өзін жақсы жүзе аламын деп санайтын балалар судағы қайғылы жағдайларға ұшырап жатады. Судағы жазатайым оқиғалар болмас үшін негізгі қауіпсіздік ережелерін сақтау керек. Бірінші, ол тыйым салынған жерлерде суға түспеу керек. Екінші, ол спирттік алкогольдер ішіп суға түспеу керек. Үшіншіден, пирстерден, қайықтардан және көпірлерден суға секірмеу керек. Төртіншіден, жүзіп бара жатқан кемелер мен қайықтардың қасына жүзбеу керек. Бесіншіден, ол қараңғыда суға түспеу керек. Алтыншы, кішкентай балаларды үлкендер ересектердің қарауынсыз қалдырмау керек. Есте сақтаңыздар, балалардың қауіпсіздігі ол ата-аналардың міндеті. Егер де бір оқыс оқиға болған жағдайда, біріншіден 112 номеріне хабарласыңыздар. Балалардың судағы қауіпсіздігі негізгі ережесі белгі қойылған жерден асып жүзуге болмайды. Ол болмаған жағдайда жағадан алыс жүзбеу керек. Кемеге жақын жүзуге болмайды. Таяз жерге немесе белгісіз тереңдікке секіруге болмайды. Қайық, айлақ, көпір үстінен және арналмаған жерлерден секіруге болмайды. Күнге қыздырғаннан кейін немесе ұзақ жүгірістен соң суға секіруге болмайды. Себебі естен айырылып қалу немесе жүректің тоқтап қалуы мүмкін. Алдымен сумен шайынып алу керек. Дауыл немесе толқын болған жағдайда шомылуға болмайды. Қарсыласыңды суда ұстап тұру ойынымен ойнауға болмайды, себебі жолдастың тұншығып және есін жоғалтуы мүмкін. Шомылу маусым басталғанға дейін төтенше жағдайлар департаменті жергілікті атқарушы органдармен бірлесе отырып, су айдындарында қауіпсіздік қамтамасыз ету үшін көптеген жұмыс атқарылады. Алайда осыған қарамастан су айдындарында көптеген оқыс оқиғалар болып жатады. Біздің талдау бойынша ол оқыс оқиғалар қарапайым адамдардың негізгі ережелер қауіпсіздігін сақтамағанының арқасында болады. Ол біріншіден адамдардың суға алкогольді ішімдік ішуіне байланысты және рұқсат етілмеген жерлерге түскеніне байланысты, өз күшіне қатты сенгенін байланысты және де кішкентай балаларды ересектердің қарауысыз қалдырмауына сондай себептердің байланысты оқыс оқиғалар көп болады. Суда жүзу ережелерін бәрі білгенмен көбі оған мән бере бермейтіні анық. Олар үшін бұл мүмкін емес, немесе ешқашан болмайтын оқиға сияқты көрінеді. Десе де апат айтып келмейді. Сонымен қатар көбіне суға кеткен адамдар саны бойынша елімізде оңтүстік өңір көш бастап тұр. Өткен жылғы статистика көрсеткендей, 184 суға батқан адамның 116-сы ауылдық жерлерде тіркелген. Ішінара Түркістан облысының аумағында жалпы ұзындығы 15,000-нан астам шақырым, 3,000-нан аса суару каналы мен арықтар бар. Олардың 800-ден асасы немесе 5400 шақырымы елді мекендерге жақын немесе солар арқылы өтеді. Сол себепті жоғарыда айтылған ескертпелерді жадыңызда ұстаңыз. Білесіздер ме, қазір күн өткен сайын түсіріліп жатқан кинолар қатары, кино легі көбейіп келе жатыр. Мен тіпті кейде үлгермей қаламын. Өзім кино көргенді жақсы көремін және белгілі бір жанрды таңдамаймын. Қандай қызықты фильмдер бар, соның бәрін көремін. Содан бірақ бір қызық өзіме жаңашылдық аштым деп айтсам болады. Әрбір ұнаған киномның ерекшелігін іздеймін. Мәселен, маған қатты бір ұнаған фильм, сонда бір шетелдік фильм көрген болатынмын. Сонда бір тамаша, керемет, романтикалық фильм, өзіндік бір соңы бар. Бәріне ұнамаса да, кинодағыдай бақытты болып бітпесе де, өмірдегідей өмір шындығына жанасып біткен фильмде шын мәнісінде ол сол екі басты рөлде ойнайтын кейіпкердің ғұмыры екен.
өздері туралы фильм түсірген болатын. Я, кино түсірілімдегі ерекшеліктер өте көп. Жалпы кино түсіру ол жай ғана біз сізбен біз ойлаған камераға қара, сөйле, күл, қызылды жасыл ғұмыр емес. Оның өзіндік бір ауытпашылықтары бар. Күні-түні түсіреді, ауа райына қарай ыңғайласады, адамның ыңғайына қарай жүгінеді деген сияқты. Жалпы әрбір түсірілген фильмнің біз білмейтін қырлары көп. Солай емес пе? Олай болса құрметті көрермен, жалпы кино түсірілімдердегі ерекшелігіне де қандай жанрда қандай фильм түсірген дұрыс. Жалпы кино түсірген кезде не ескеру керек? Бірге тамашалайық. Кинематография баяндау киносы ретінде белгілі. Фильм арқылы ойдан шығарылған оқиғаларды айтуға бағытталған. Міне, кино жанрындағы түсірілімге тән кейбір ерекшеліктер бар. Баяндау құрылымы. Фильмдер түріндегі кинематографиялық баяндау әдетте 3 актіден тұратын құрылымдық баяндау доғасына сәйкес келеді. Байланыстыру, қарама-қайшылық және шешім. Ол нақты анықталған кейіпкерлерді, сюжетті дамытуды қамтиды және көбінесе жалпы оқиғаға үлес қосатын субтитрлерді қамтиды. Кинематографиялық тіл. Кинорежиссерлер баяндауды жақсарту үшін көптеген әдістерді қолданады. Олар түсіру бұрыштары, композиция, жарықтандыру, дыбыстық дизайн, монтаждау, визуалды эффекттерден және музыка кіреді. Мұндай элементтер көңіл-күйді қалыптастыру, эмоцияларды ояту және көрермендерді кинематографиялық тәжірибеге батыру үшін мұқият таңдалған. Өндіріс дизайны. Кинорежиссерлер сахна дизайны, оның ішінде сценография, костюмдер мен реквизиттерге назар аударады. Бұл оқиға үшін көрнекі және қызықты әлем жасайды. Өндірістік дизайн элементтері жалпы баяндауды күшейту арқылы уақыт кезеңін орналасқан жерін және атмосфераны анықтауға көмектеседі. Деректі фильмдердің мақсаты нақты оқиғалардың, адамдардың немесе сюжеттердің нақты сипаттамаларын ұсыну. Олар көбінесе әлеуметтік, саяси, тарихи немесе экологиялық тақырыптарды зерттейді. Міне деректі жанрдардағы түсірілімге тән ерекшелік. Біріншісі ол шынайылық. Деректі фильмдер шынайы өмірдегі оқиғалар мен тәжірибелерді сенімді түрде түсіндіруге тырысады. Кинорежиссерлер тақырыпты ашық және дәл бейнелеу үшін терең зерттеу сұхбаттар және тікелей түсірілімдер жүргізеді. Thank you.
құрметті көрермен, бүгінгі біздің бағдарлама осымен тәмам, сізге берілген уақыт та аяқталып қалды. Сіздермен қимай-қимай қоштасамыз, бірақ біздің телеграм арнамыз бар. Ұмытпаңыздар, жазылып кетіңіздер. Қаламыздағы, нау әлемдегі болып жатқан түрлі ақпараттардан құлағдар боласыздар. Ал әзірге осы таңдарыңыз сәтті болсын. Бізбен атырған әрбір таңыңыз сәтті болады деп біз сізге сеніммен айталамыз. Олай болса, әр қарайғы сәттеріңіз қуанышқа толы болсын. Ал біз сіздермен қоштасамыз. Сау болыңыздар.